Саламатсыздар ма, менің тәтті үй каналымның қонақтары. Біз бүгін мраморный кекс жасайтын боламыз. Бізге ол үшін 200 грамм сары май, 82% менде закрама, 250 грамм қант, және де тұз бенен ванилин қасықтың ұшымен ғана саламыз. Миксерімізге салып, жақсылап қант езілгенше айналдырып аламыз. Енді мынау біздің ыдысымыздың шет-шетінде қалып қойған майлар қантымен ерімей қалуы мүмкін, сондықтан өстіп жинап алып, тағы да айналдырамыз. Әлі қантымыз ерілген жоқ. Жұмыртқаларымызды ыдысқа шағып аламыз. 4 жұмыртқа керек болады. Рецептің толық нұсқасын видеоның астында описаниеге қалдырамын. Енді миксерімізді жаймен айналдырып, жұмыртқамызды біртіндеп қосып отырамыз. Әр жұмыртқаны қосқан сайын жақсылап миксерлеп аламыз. Енді 130 грамм сүт құямыз. Жаймен бізге керегі 330 грамм ұн. Енді ұнымызды салып, қопсытқыш 10 грамм. Видеомыздың соңына дейін болыңыздар. Комментарий жазып, лайк басып, қоңыраушаны басып отыруды ұмытпаңыздар. Біздің ұнымыз жақсылап араласты. Қалғанын лопаткамен араластырамыз енді. Біздің қамырымыздың сұйықтығы осындай болды. Енді біз осы қамырды екіге бөлеміз. Қамырымызды екіге бөліп алдық. Енді мынау бір бөлігімізге какао араластырамыз. Какао қосқан жарты қамырымызға азғантай сүт қосамыз, өйткені какао қоюландырып қою мүмкін. Жақсылап бір қалыпты болғанша араластырамыз. Енді бізге осындай қалып керек болады. Менде өзімде осындай қалпым бар. Сіздерде тап осындай болудың міндетті емес. Басқа да қандай қалыптарыңыз бар, соған пісіре берсеңіздер болады. Табаға пісіре берсеңіздер де болады. Мен майлап алдым. Азғантай ұн сеуіп жіберем. Біздің піскен кексіміз
азғантай ұнменен осылай деп қалпымызды енді екі түрлі қамырымызды кезекпен кезек осылай деп салып аламыз. Енді қоңырдың үстіне ақ саламыз. Кезектестіріп осылай деп салып шығамыз. Шахматный порядокта дейді ғой. Бізбен дәмді болып шығасыздар осы рецептпен. Прям тұп-тура болыпты. Енді қамырымызды түгел салып болдық. Енді былай деп, ішіндегі өрнегі әдем болсын деп, осылай деп. Мінекей. Қызып тұрған пешімізге саламыз. 40-45 минутта піседі, 180 градуста. Біздің кексіміз мынандай шпажкаменен бүйтіп қарайсыздар, ештеме жабысып шығып жатқан жоқ. Иісі қандай керемет. Біздің кексіміз суыды. Енді кексімізді ыдысымыздан шығарып аламыз. Мінекей. Енді мен шоколадымды ертіп, осындай қалташаға құйып алдым. Шоколадын жақсылап құйып аламыз. Менде 100 граммнан аз шоколад кетті осыған. Шоколад Рахат фирмасының шоколады. Енді осының үстіне жер жаңғақ арахис осыны әшекейлеп сеуіп қойдым. Осымен бүгінгі біздің кексіміз дайын болды. Осы рецептпен пісіріп қараңыздар, өте дәмді, уатылып тұратын, аузыңызға салсаңыз ериді. Мен бұл кекстің дәмділігіне гарантия беремін, өйткені мен бұны осы 30 жылдан асық дайындап жүрмін десем де болады. Сондықтан жасап көріңіздер. Мен бүгін бұны кесіп дегустациясын түсірмеймін, өйткені бұл менің немере қызымның Мерейдің туған күні, соған арналып пісіріп жатырған өзінің спец заказымен. Сондықтан мен бұл тортты кесе алмаймын, кексті. Менімен бірге болғандарыңызға, барлықтарыңызға көп-көп рахмет. Каналдан алыстамаңыздар. Лайк басып, комментарий жазып отыруды ұмытпаңыздар. Және де қоңыраушаны басуды да ұмытып кетпеңіздер. Сау болыңыздар.